Қайырлы күн, ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбек қызы. Орал қаласында кәріз құдықтарын бақылаудың жаңа жүйесі енгізілмек. Жаңа шылдық бойынша жазатайым жайттардың алдын алып, ұрлық қарлықтың да жолын кесуге болады дейді мамандар. Өйткені қалада құдықтарын қақпақтары жиі қолды болатын көрінеді. Жиі бойынша әр құдыққа қондырғы қосылып, оған қол тегізіп ашпақ болғанда дабыл қағылады. Бірақ әзірге бұл жиі жөнінде толық ақпарат берілмей отыр. Мәселен, батыс орнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі қаламызда 9000-нан астам құдық бар екен. Мамандардың айтуынша, құдықтардың шойын қақпағын ұрлап, дәніккендер көп. Себебі оңай пайдаға кенелгісі келгендер қақпақтарды әр күн сайын дерлік металл қабылдайтын орындарға тапсырады екен. Мұны байқамаған адамдар ашық құдыққа құлаған сәттер де болған. Люктарды ұрлау фактілері көп байқалады. Осы фактілерді болдырмау мақсатында қазір уақытта қала әкімдігі тарапынан люктарды қадағалау датчиктері бойынша ұсыныстар берілген. Сол ұсыныстарды іске асыру бойынша мекемелерге тапсырма берілді. Жылдың аяғына дейін сол датчиктерді қалай жүргізетін жөнінде, қалай қондыратын жөнінде тапсырма берілді. Әр люк құдықтың бағасы шамамен 18 мың теңгені құрайды. Қалада металл ұрлау бойынша 60 факті тіркелген. Сондай-ақ рұқсатсыз металл қабылдаған кәсіпкерге қатысты қылмыстық іс қозғалып, 10 тұлға айыппұлға тартылған болатын. Биылдыққа Орал қаласы көшелерінде кәріз және су құбырларының 200-ден астам қақпағы жоғалған салдарынан батыс орнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі үлкен шығынға батып отыр. Биылғы жылы 300-ден астам жаңа кәріз құбырларын сатып алған екен. Ал тұрғындар болса, беттері ашық қалған құдықтардың адамның түсіп кетпеуі үшін түрліше амалдар ойлап тауып, тіпті кейбіреулерінің мынадай көлік дөңгелектерімен бастырып жауып қоюға мәжбүр болуда. Ақылды қала бағдарламасы бойынша орнатылған қондырғы коммуналдық кәсіпорынның шығынын біраз қысқартпақ. Құдықтарды күтіп ұстау су таратушылар үшін аса зор маңызға ие. Құдық дейтін жүйенің ең басты орысша айтқан сару жүйені деп атауға болады. Оны әрине құптап, оны жауып тастауға болмайды. Себебі кез келген апаттық жағдайда ол құдықты ашу керек болады. Сондықтан жаңа люктар өте оңай алынады. Енді біздің мекемеде осы жарты жылдың ішінде 300-ден астам люк сатып алынды. Кәріз құбырларына орнатылған қондырғы ұрлықшының жолын кесіп, бөтен адам қақпақты ашпақ болғанда дабыл қағып, кәсіпорынды әрдайым оның жағдайынан хабардар қылып отырады. Эльмир Рахмешова, Мирболат Жагиппаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Өркениеттен ада қалған Арал. Жұлдыз шағын ауданының ең шеткі бөлігінде орналасқан тұрғындар өз мекендерін осылай атайды. Себебі шағын ауданға жол жоқ болғандықтан қоғамды көлік қатынамайды. Тұрғындар 2 шақырым жердегі мектеп пен балабақшаға балаларын жаяу алып келеді. Жолсыз сайда Ақшам ауданынан шеткері қалған 30 шақты тұрғын үй өз базынасын билік өкілдеріне жеткізбек болды. Ендеше құлақ түрелік. Жұлдыз 2 шағын ауданы Жұлдыз шағын ауданынан әрірек орналасқан. Аралдықтарға жету үшін біраз жолсыз жермен жүріп, сайға түсуге тура келеді. Бәрінен де халықты қинап отырғаны, балаларды 2 шақырым жаяу жүріп мектепке жеткізу жайы болып отыр. Себебі соңғы аялдама нөмірі 37-ші мектеп маңында орналасқан. Оған тек нөмірі 1-ші маршрут қана қатынайды. Әсіресе осы қыстың күндері, жаздың күндері, күзде өте қиын. Әсіресе немерелерімізді, балаларымызды мектепке жібереміз, мына кішкентай балаларымызды. Сол уақытта балармен жүру, мектепке жету өте қиын. Балшық уақытында су, ана сай дейтін суға толып кетеді. Содан кешіп өтеміз балаларымызбен, балаларымызды немерелерімізді сүйреп. Суға батамыз, балшыққа батамыз. Өте қиын болып тұр жол мәселесі. Жаяу барамыз, шақырым жарылдай башер. Кеш қаламыз. Мына баламды неге апаратын еді, мына 15 школға. Ал анда барғанда автобустан кеш қаласың. Жайылып шанамен барып жүрміз осылай бейнет көріп. Бізге жол салып берсе, рахмет айтар едік енді. Ата енем осы 2002 жылы осы жақтан жер алып үй салды. Содан 16 жылдан бері осы жақта жол жоқ. Балалардың садигіне, мектебіне бару өте қиын. Әсіресе күз бен көктем айларында қыста жол аршылмайды, қар басып тастайды. Жұлдыздан жер телімдері 2002 жылы берілген. Содан бері тұрғындардың талап тілегі орындалмай келеді. Сонымен қатар ауданда электр көзінің қуаты тым әлсіз болу мәселесі де шешілмей келеді. Асфальт енді жоқ, пока енді түсіреді деп айтып отырған түседі деп. Ол түскенше де құдай білсін қай жақта түсетінін. Алдымызға здание салмайды, түспейді пока сияқты.
соус бар. Енді деген, соусын деген свет жағда соғы шамалды біле деген. Светтің барлық сығыр айтып бәді. Мінеқтан десетті жоқ дейді, трансформатор қойдан, трансформатор қойдылған жоқ. Біздің жатты айтып тұңы, кешкеде болдарын көз ауырады. Өткен жылы Жұлдыз шағын ауданында 12 көшенің жолы жөнделіпті, ал бұл біз жол салу мәселесі шешілмейінше қоғамдық көліктің жүру сұлбасын ұзарту жайында еш нәрсе айталмаймыз дейді әкімдік өкілі. Мы весной проведем дополнительный обследование, если... Көктем түсе біз бұл жерде бір шара қолдану үшін тексеріс жүргізетін боламыз. Соңғы үйлер орналасқан маңнан Еуразия көшесіне дейін арадағы қашықтық 400 метрді құрайды. Сол себепті біздер әзірге маршрутты жібере алмаймыз. Мына жолдағы сайды бітеу керек, жолды алдымен жөндеп алу керек. Ал егер қазір қоғамдық көлікке рұқсат беретін болсақ, көктем мен күзде қайтадан түрлі қиындықтар пайда болып, тұрғындардың өздері де зардап шегетін болады. Аялдама мен ықшамаудан арасын көлік жолымен жалғастыру үшін халық орналасқан мекеннен қашықтық 800 метрден кем болмауы керек екен. Эльмира Рахмешова, Мирболат Жагиппаров, Рустам Жумашев, ТДК Қырғайқы, телеарнасы. Жолды тыйым салынған жерден кесіп өткеніңіз үшін 10,000 теңге айыппұл төлейтініңізді біліп едіңіз. Оралдық тұрғындарға осындай айыппұл жаппай салынуда. Бұл жаяу жүргінші жедел алдын алу шарасы барысында қолға алынған. Тәртіп сақшылары жаяу жүргіншілердің қатысуымен өткен жол көлік оқиғаларының жиіліп кеткендігін айтып дабыл қағады. Арна тілшісі тақырыпты жалғастырып береді. Жол көлік оқиғалары мәселесі жауыр болған тақырып болғанымен апат саны жыл санап көбейіп келеді. Биылғы жылдың қаңтарының өзінде 11 жол оқиғасы тіркеліп, 2 адам мерт болса, 9 адам жарақат алғаны белгілі. Аяқ астынан болған апаттың алдын алу үшін қала аумағында абайлаңыз. Жаяу жүргінші жедел алдын алу шарасы өтуде. Рейдке шыққан тәртіп сақшылары жол бойын тексеріп, ереже бұзған тұрғындарды тұзақтауда. Жұмысқа шығып, тыйым салына дейін өтіп кеттім. Кінәлімін. Екі күнге жалғасатын акцияның негізгі мақсаты да осы. Жаяу жүргіншілердің қатысуымен орналатын жол көлік оқиғаларының алдын алып болдырмау. Бүгін рейдке шыққан тәртіп сақшылары ірі сауда орындарының аумағын тексерді. Сондай қалада орнатылған өтуге болмайды деген жол белгілері маңын назарға алды. Егер жаяу жүргінші тыйым белгісіне мән бермесе, 5 айлық есептік көрсеткіш негізінде әкімшілік айыппұл салынады. Пешеходам, чтобы в первую очередь соблюдали. Қала тұрғындарына ескертеріміз, жолды тыйым салынған жерлерден кесіп өтпеңіздер. Әсіресе қысқы мерзімде жүргізушілердің оқыс тоқтауы қиындайды, сондықтан да сақтық шараларына мән бергеніңіз жөн. Алайда ескерту берілген тұрғындардың да айтар назы табылды. Өзін Мұрат деп таныстырған қала тұрғынының Құрманғазы Евразия бойындағы жаяу жүргіншілерге арналған жерасты жолының жағдайына көңілі толмайды. Өзімізде байқағандай қолаңса иіспен қатар ол жердегі қоқыстан да көз ашылмайды. Қыс бойы қары да ашылмайды деп налайды оралдық тұрғын. Примерно подземный пешеходе отсутствует знак подземного пешехода. Это первое сразу то, что должно быть днем и ночью светиться, правильно? Значит, при спуске под подземный переход там не убрано. Окурки валяются, урны нету. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің мамандары болса, Құрманғазы көшесі бойындағы жерасты жолы жергілікті кәсіпкерлердің біріне сенімгерлік басқаруға берілгендігін алға тартты. Алайда кәсіп иесі өзіне жүктелген негізгі міндетті орындамай отырғанға ұқсайды. Құрманғазы мен Евразия қиылысындағы жаяу жүргіншілерге келсек, аталған не бойынша тексеріліп, нақты хат жіберіледі, жаңағы ішін тазалап, жаңағы қолайлы жағдай сақтау бойынша. Айта кетелік, қаламызда жаяу жүргіншілерге арналған осындай 8 жерасты жолы болса, олардың 6-уы кәсіпкерлердің басқаруына берілген, ал қалған 2-уі тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің теңгерімінде. Қуанар Мұсағалиева, Айболат Жағыппар, Рустам Жұмашев, ТДК Қырғайқы, телеарнасы. Құрметті көрермендер, күндізгі жаңалықтар легі осындай болды. Алда орыс тіліндегі жаңалықтар топтамасы студияда Сергей Уланов. Спасибо, Жудыра. Здравствуйте, уважаемые телезрители. В эфире телеканала ТДК 42. Дневной выпуск новостей. В Уральске пешеходов штрафуют на улицах города. Сотрудники дорожной полиции провели рейд в самых оживленных местах. И надо сказать, что наши жители действительно нарушают. В некоторых местах люди переходят дорогу в неположенном месте буквально каждые 30 секунд. В этом убедились и наши корреспонденты. Остановка «Школьник» – одна из самых оживленных в городе. Здесь останавливаются как минимум 10 разных маршрутов. Люди выходят с автобуса, смотрят сначала налево, потом направо, как учили еще в школе, и начинают переходить дорогу. Даже не подозревая, что если это увидят инспекторы дорожной полиции, то выпишут немаленький штраф. Я торопился на работу и не обратил внимания, что знака пешеходного перехода тут нет. Жалею, конечно, что так получилось. Мне выписали штраф, теперь придется оплатить.
В свою очередь, люди не согласны с тем, что их наказывают рублем. Говорят, сначала нужно создать условия для пешеходов, а уже потом штрафы выписывать. В районе того же школьника, рядом с остановочным павильоном, поблизости знака «Пешеходный переход» днем с огнем не сыщешь. А идти к подземному переходу неудобно. К тому же они не совсем в удовлетворительном состоянии. Вот и приходится нарушать. Примерно подземный переход отсутствует знак подземного перехода. Это первое сразу. То, что должно быть, днем и ночью светится, правильно? Значит, при спуске под подземный переход там не убрано, окурки валяются, урны нету. Ну, если урны лежат, даже то они никто не убирается. Вокруг кучки снега, ну, в грязном состоянии. Ремонта абсолютно нету. Такой узкий проход, освещения тоже нету. Например, детям переходить сейчас в подземном переходе невозможно. Ага. Вот я думаю, что прежде чем людей привлекать к ответственности, нужно создать условия. В отделе ЖКХ рассказали, что в городе насчитывается 8 подземных переходов. Из них 2 находятся на балансе ЖКХ, остальные в доверительном управлении. Переход по улице Курмангазы в том числе. Согласно договору доверительного управления, они должны данные места содержать, обслуживать. Данный подземный пешеходный переход находится в доверительном управлении ИП Лазаренко. Будет направлена будет проведена проверка и будет направлено соответствующее письмо о надлежащем содержании данного подземного перехода. С начала года уже был выписан не один десяток штрафов. Инспекторы в очередной раз просят жителей города переходить дорогу только в положенных местах. Таким образом, вы не только сохраните свои жизни, но еще и семейный бюджет. На дорогах присутствует в некоторых, конечно, местах гололед, и водитель не всегда может затормозить, если пешеход внезапно выбежал на дорогу, он подает звуковой сигнал, а молодые люди зачастую не слышат, так как в ушах наушники и у них вот капюшон. И, конечно же, ночной время стараться, если это возможно, на детскую одежду, для того, чтобы детей было лучше видно, какие-то фликеры, светоотражающие элементы, которые продаются в любом специализированном магазине профессиональной одежды. К слову сказать, только за январь месяц текущего года в городе произошло уже 11 ДТП с участием пешеходов. 2 человека погибли, 9 ранены. Олег Великий, Айбулат Джигапаров, Рустам Джумашев, телеканал ТДК-42. Оторванные от цивилизации. Жители микрорайона Жолдыз жалуются на отсутствие дорог и автобусного сообщения. Люди вынуждены водить детей в школу за 2 километра. Сейчас жители микрорайона обратились в городской акимат с просьбой решить их проблемные вопросы. Вот эта местность в микрорайоне Жолдыз еще не имеет названия. Жители говорят, что они живут на островке. Вот там дальше все блага цивилизации. Школы, детские сады. А здесь бездорожье. Люди, проживающие в микрорайоне Жолдыз, получили участки в этом месте в 2002 году. Строились как могли. Но к 2008 году участок оказался заселен. Здесь насчитываются 3 улицы, на которых проживают 34 семьи. Ближайшая автобусная остановка находится возле средней школы номер 37. Туда ходит первый маршрут. Мучаемся. Сначала вот бездорожье, вот, во-первых, зимой, осенью, весной. Вообще невозможно выходить на дорогу туда, где едет туда 5-й автобус и 33-й автобус. Общественный транспорт? Общественный транспорт, туда едем, туда. В той стороне, где Жолдыз первый, там мы туда едем. Идем туда пешком. Сколько? Минут 15-20 ходьбы туда. Там вот особенно вот этот овраг, да. Пройти невозможно весной. Дорога у нас, видите, нету. Осенью грязь, зимой снег, и с детьми вообще трудно. Весной полностью грязь, не можем доехать до автобуса. Ближайший автобус, там здесь 300, здесь 500 метров. 500 метров и 300 метров. Болото ползди. Где-то 2 километра, да, пешком? Да. Вот эта дорога нам самое главное, надо дорога и свет. Низкое напряжение – это еще одна проблема для людей. Из-за этого ломаются электроприборы, а уличное освещение работает в полнакала. В городском отделе пассажирского транспорта и автомобильных дорог сообщили, что в микрорайоне Жолдыз в 2017 году было отремонтировано 12 улиц. Там мы дороги не проектировали. А поступило обращение, то, что просьба продлить туда первый маршрут. Первый маршрут мы туда продлить не можем из-за того, что отсутствие твердого дорожного покрытия. Сейчас, сами понимаете, мы на зимний период сейчас им первый маршрут завезем, люди привыкнут, потом весной это все будет как бы проблематично.
И что, возможно ли там будет проектироваться дороги? Возможно ли там? Ну, мы по весной проведем обследование, да, дополнительно будем какие-то меры принимать. Также коммунальщики отметили, что по нормативу допускается расстояние между автобусными остановками до 800 метров. То есть людям предложили ходить пешком, пока не разработают проектно-сметную документацию на строительство дорог в этом микрорайоне. Роман Копняев, Мирбулат Джигипаров, Рустам Джумашев, ТДК-42. В Уральске разрабатывают систему мониторинга за люками. Об этом сообщил аким города Мурат Мукаев на отчете перед населением. Выяснить подробно, что собой представляет эта система, не удалось. В городском акимате отметили, что разработчики пока держат ее в секрете. Однако коммунальщикам новое оборудование придется как нельзя кстати. Хищение люков происходит чуть ли не каждый день. Самый большой урон расхитители наносят ТО «Батыс-Сорнасы». На балансе предприятия находится более 9000 люков. Металлические крышки воруют чуть ли не каждый день. Водоканальщикам приходится их закупать снова. А ведь открытые люки представляют большую опасность для людей. В Уральске уже регистрировались смертельные случаи после падений в открытые колодцы. За последние полгода, получается, предприятие приобрело около 300 люков, посвящен которым мы... Получается, в течение полугода, 6 месяцев мы около 200 колодцев закрывали, на которых отсутствовали люка. Ну, конечно, предприятие наше несет убытки за счет этих. Каждый люк где-то 18 тысяч ориентировочно, да, стоит. В Уральске идет реализация программы «Умный город». В ее рамках планируют разработать новую систему, не имеющую аналогов. Каждый люк снабдят датчиком, который сможет передать сигнал в случае его несанкционированного открытия. Разрабатывается проект, план именно контроля, системы контроля люк, датчики. Это то есть датчики. На сегодняшний день разрабатываемые организациями данные поручения. До конца года отработать систему, данную систему, и предоставить в акимат города Уральска в дальнейшем отработку данной системы. Стоит отметить, что в 2017 году в Уральске зарегистрировано более 60 краж металла. Заведено уголовное дело в отношении одного из бизнесменов, который занимался приемом металла без соответствующих разрешений. Кроме того, за подобные правонарушения оштрафованы 10 человек. Роман Копняев, Мирбулат Джигипаров, Рустам Джумашев, ТДК-42. Уважаемые телезрители, это все новости, о которых мы хотели вам рассказать. С вами был Сергей Уланов. До встречи в эфире.